Жаздың шіліңгір ыстығында суға шомылатын тұрғындар саны артқан. Салдарынан биыл облыста 13 адам судың құрбаны болса, оның 9-ы бала. Құтқарушылар дабыл қағуда. Ата-ананың баланы бақылауда ұстамауының соңы орны толмас қайғы мен өкінішке кеп соғуда. Келеңсіз оқиғалардың негізгі себебі белгіленбеген су айдындарында шомылып, сақтық шараларының сақталмауынан. Сан соғып қалмау үшін қайтпек керек. Құрметті ата-ана, баланы су жағалауында қараусыз қалдырмаңыз. Баламен суға шомылғанда мына ережелерді есте сақтағаныңыз абзал. Суға шомылатын жерде оның тереңдігін мұқият тексеріңіз. Су объектілерінің жанында балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіңіз. Суға тек рұқсат етілген жерлер мен жағажайларда шомылыңыз. Балаларға суға түсіп кету қаупі бар орындарда ойнауға жол бермеңіз. Суға түскенде баланы көзден таса қылмаңыз. Балаңызды барынша жүзуге үйретуге тырысыңыз. Суға шомылу кезінде шулы ойындарды ұйымдастырмаңыз. Бұл өте қауіпті. Сондай-ақ қоршау белгілерінен тыс аумаққа шықпаңыз. Құрметті ата-ана, балаңыз судың құрбанына айналмасын десеңіз, оны жауапкершілігіңізге алыңыз. Есіңізде болсын, балаңыздың қауіпсіздігі өз қолыңызда.